Барлығыңа сәлем, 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 құрмет хандар мен мырзалар, құрметті мектеп түлектері, сіздермен бірге алдағы уақытта болатын мен Сқақ Байша Ақынзар, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындық нейрофизика курсының жүргізушісі және бүгінгі біздің сабағымыз ол қаңтарда нағыз ұлттық бірыңғай тестілеуде келген 80.02 нұсқаны біз бүгін талқылайды екенбіз және ол жерде бізде керемет мәтін есебі бар екен, ол мәтіннің атауы бізде жүгіру жайлы екен, сонда бүгінгі сабақ өте қызықты әрі пайдалы болды. Болады деген сенімдемін, сондықтан бізбен бірге соңына дейін болыңыздар. Ал біз көп созбай, ендеше нұсқамызды талқылаймыз, е? Ал кеттік, бірінші сұрақтан бастайық. Так, ал бірінші сұрақ, 30 минут ішінде 9 километр жолды жүрген спортшының жылдамдығы. Ендеше қозғалыс бізде бір қалыпты екен, үнсізді келісім бойынша, ендеше оның жүрген жолын уақытқа бөлетін болсақ, біз оның жылдамдығын анықтаймыз. Жауаптарын метр секундпен бер қойыпты, ендеше біз 9 километрді метрге айналдырайық, ол болады бізде 9000 метр бөлемін уақытқа ол 30 минут. Ендеше 30-ды қалдырамын да минут деген сөздің орнына 60 секунд деген сөзді қоямын. Ары қарай тең, мына 2-0 мен алымындағы 2-0 кет қалады, мына 3-ке, 3-ті 3-ке бөлсек 1, 9-ды 3-ке бөлсек 3, ары қарай 3-ті 3-ке бөлсек 1, 6-ны 3-ке бөлсек 2, 10-ды 2-ке бөлсек 5. Ендеше 5 метр секунд дейтін жылдамдықпен жүгіреді екен біздің спортшымыз. 5 метр секунд дейтін жылдамдық Д нұсқасында орналасқан. Келесі сұрақ. Дененің сұйық бетінде жүзу үшін орындалатын шарт. Дененің сұйықтықтың бетінде жүзу үшін орындалатын шарт. Мынау қаңтарда келген, қазір айтам 2021-2019-да келген ғой деймін, сол кезде мен қадалып қалғанмын. Енді дененің сұйықтық бетінде жүзу үшін, енді мен мына беті деген сөзге назар аудармадым да, және жүзу үшін орындалатын шарт дегенге назар аудардым. Енді дене сұйықтықтың бетінде жүзеді, егер оған әрекет ететін ауырлық күші мен Архимед күші бір-біріне тең болса, сонда мен мынандай E вариантын белгілеген болатынмын, бірақ соңында қарасам жауабы қате екен. Сонда мына жердегі жүзу үшін орындалатын шарт деген кезде мына бетінде деген сөзді міндетті түрде ескеру керек. Яғни бетіне ол көтеріледі, егер Архимед күші ауырлықтан үлкен болып кететін болса, яғни Архимед күші ауырлық күшінен үлкен болса, онда ол мынау бетіне көтеріледі. Мына жерде болады. Яғни төмен қарай оған ауырлық күші әсер етеді ғой, MG деген. Және жоғары қарай Архимед күші әсер етеді. Тип Архимед күші сенде 20-ға, ал ауырлық күші сенде 18-ге тең болса, онда дене сұйықтықтың бетіне қарай көтеріледі. Сондықтан дұрыс жауап бізде Е емес, А болады екен. Ал келесі үшінші сұраққа назар аударайық. Берілген график бойынша дененің 4 секунд ішіндегі үдеуі қандай? Енді мына жердегі 4 секунд деп айтудың қажеті жоқ, себебі бұл бір қалыпты қозғалыс болғандықтан кез келген уақыт аралықтарында үдеу бізде бірдей болады. Енді мақұл 4 секунд деді ме? 4 секунд деп қарастыра берейік. Жылдамдық бізде үдемелі екен басталады бірден. Мынау 1, 2, 4 секундтан кейін ол 3 деген нүктеге барады екен жылдамдығы. Ендіше үдеу дегеніміз сол жылдамдықтың өзгеру шапшаңдығын сипаттайтын физикалық шама дельта v бөлу дельта t. Бізде соңғы жылдамдық бізде 3, бастапқысы 1, 3-тен 1-ді азайтамын, шығады 2, бөлу уақыт аралығы 4. 2-нің 4-ке қатынасы ол 1-дің 2-ке қатынасындай метр бөлі секунд квадрат, яғни 0,5 метр секунд квадрат деген жауап бізде Д нұсқасында орналасқан. Төртінші сұрақ. Идеал газдың қысымын 3 есе арттырып, көлемін 2 есе кемітетін болса, газдың ішкі энергиясы қалай өзгереді? Идеал газ неше атомды екендігі белгісіз, себебі оның бізге қажеті жоқ, иә? Жалпы ішкі энергия дегеніміз не? Ол еркіндік дәреженің жартысы μ r т деген сөз. Бізде әңгіме кім жайлы болып тұр? Әңгіме бізде қысым жайлы және көлем жайлы болып тұр екен. Сондықтан мынаны Менделеев-Клаперон заңы бойынша өзгерте салайық. Сонда ішкі энергия у дегеніміз еркіндік дәреженің жартысы μ r-тінің орнына p көбейту v қатынасын қоюға болады Менделеев-Клаперон заңын. Енді ары қарай қысымын 3 есе арттырады дейді. Қысым стрелка жоғары 3, ал көлем 2 есе кемейді дейді. Сонда бізде жалпы теңдіктің оң жағы артып жатыр 1,5 есе. Сондықтан теңдіктің сол жағы ішкі энергияның өзі ол да артады 1,5 есе. 1,5 есе артады деген жауап Е нұсқасында орналасқан. Бесінші сұрақ. Карнот циклының пәгін өрнекті есептеу формуласы қандай? Пайдалы әсер коэффициенті Карнот циклінде мағынасы қандай еді? Ол бізде қыздырғыштың температурасы минус суытқыштың температурасы бөлу қыздырғыштың температурасы деген сөз. Сондықтан t1 минус t2 бөлу t1 c нұсқасы болады. Жалпы кітаптарда барлық жерде қыздырғыш деп әрқашан бірді алады. Қыздырғыш бізде 1 болатын болса, суытқыш немесе тоңасқыш оны бізде 2 деп алады. Суытқышты 2 деп алады. Сондықтан t1 минус t2 бөлу t1 деген вариантты белгілейміз.
Алтыншы сұрақ, массасы 500 грамм су булаған кездегі алатын жылу мөлшері қандай? Яғни 500 граммдық су бар, оны толығымен буландыру үшін оған қандай жылу мөлшері қажет деген сұраққа жауап. Енді су буланған кездегі алатын, енді температурасы 180 градус, қайнау температурасын алынған деп айла береміз. Үнсіздік келісім бойынша сондықтан денені жалпы буландыру үшін, сұйықтықты буландыру үшін қажетті энергия R көбейту M түрінде өрнектеледі. R дегеніміз бізде оның меншікті булану жылу болып табылады, судыкі ол 2.3 көбейту 10-ның 6 дәрежесі көбейту 10-ның массасына 500 грамм дегеніміз килограммға айналдырып жібереміз. M тең 500 грамм, килограммға айналдыру үшін 1000-ға бөлеміз. Себебі 1 килограммда 1000 грамм бар, ендеше 1 грамда 1000-нан 1 килограмм бар. Сонда 0.5 килограмм деп алады екеміз. Оны 2-ден 1 деп алып алайық. Ары қарай ол тең болады. Немесе, 0.5 деп тұра берсін. Мынаның 1.0-ын, мында да 1.0 бар, минус 2 дәреже ма, мынау мен алып тастайық, минус 4 дәреже болсын. Оның минус 4 дәрежесі деп шығарып алайық, 5-ті маған көбейтейік. 5 үшін болады, 15, 5, 2, 10, 11, 115 көбейті, оның минус 4 дәрежесі. Черт, жауап минус 6 мен тұр, ендеше бәрібір солға қарай тағы 2 орынға жылыштам. Сонда 1.115 мегаджоуль болады. Минус дәреже қайдан шықты менде? 2.3 көбейту 10-ның 6 дәрежесі. И мында 0.5 деп алғанбыз, иә? Мында 4 дәреже ғой, минус 4 емес. 4 дәреже. Сонда так, тоқта. 115 көбейту 10-ның 4 дәрежесі солға қарай 2 орынға жылжытсам, маған 2 орынды подарить етемін ғой мен керісінше. Сонда 115 көбейту 10-ның 6 дәрежесіндегі джоуль деген жауап шығады. Ол 1.15 дегенім, солға қарай 2 орынға жылжытқаннан кейін. Сонда 1.15 мегаджоульге айналады. Себебі 10-ның 6 дәрежесі деген сол мега деген мағынаны білдіреді. 7. Сызбада көрсетілген тізбектің ABC бөлігінде синусоидалы ток жүреді. Кернеудің AB бөлігіндегі әсерлік мәні 30 вольт, BC бөлігіндегі әсерлік мәні 40 вольт, тізбектің AC бөлігіндегі кернеудің әсерлік мәні. Так, тоқта. Бізде ABC тізбектің бөлігі берілген, осыдан синусоидалы ток жүреді. Кернеудің AB бөлігіндегі әсерлік мәні 30 вольт. AB бөлігі деген сол осы резисторға түсетін керне 30 вольт. Аха. BC бөлігіндегі әсерлік мәні 40 вольт. BC сонда мынау катушкаға түсетін кернеудің мәні 40 вольт. Тізбектің AC бөлігіндегі кернеудің әсерлік мәні. AC жалпын сұрап жатыр. Енді бізде жалпы нейрофизика 1, 2, 3 деген курстар бар ғой. Соның ішінде нейрофизика 2 курсы, ол бізде тереңдетілген күрделі физика курсы болады. Соның бірінші сабағында бізде айнымалы ток деген сабақ бар. Егер сен нейрофизика 2 курсын өтсең, онда комментарийде міндетті түрде NF2 деп жазып қоя көрейік біз қанша екенімізді. Бірінші сабақта естеріңізде болса, NF2 курсында біз өткеніміз айнымалы токта. Жалпы жаңағы кернеу болсын, әсерлік мәндері болсын, одан кейін барып кернеулерді қалай қосу керек, айнымалы тоқтың қуаты, айнымалы тоқ үшін Ом заңы деген секілді заттарды өткенбіз. Косинус фи дегеніміз не естерінде ма? Ол осы жайлы есеп екен. Себебі мынаның жалпы формасы бізде мынандай ғой. Мынамен дербес жағдай болатын болса, жалпы түрінде менде резистор тұрады, одан кейін барып катушка тұрады және сыйымдылығы С болатын конденсатор тұрады. Мынау менде резистор, мынау менде XL болады, мынаның өзінің кедергісі бар, мынау XL, мынау менде R болады. Сонда кернеудің жалпы мәнін сұрап жатыр. Енді кернеудің жалпы мәнін анықтау үшін біз келесі теңдеуді қолдануымыз керек. U дегеніміз жалпысы ол U L плюс U C плюс U R барлығы вектор түрінде. Жалпы кернеудің толық мәні ол мынау резисторға түсетін кернеу плюс катушкаға түсетін кернеу және сыйымдылыққа түсетін кернеу үшеуінің вектор қосындысы мен жалпыны береді. Себебі оның жалпы түрін суретке салатын болсақ, бізде тікбұрышты үшбұрыш шығатын еді ғой, естеріңде ма? Мен сіздерге сабақта түсіндірген болатынмын. Егер мына векторды мен UR деп алып алатын болсам, яғни резисторға түсетін кернеу деп, онда мына векторды, оған перпендикуляр болатын векторды мен XL деп алып алатын болсам, яғни катушкаға түсетін кернеу деп, мына жағында менде тағы бір кернеу болады, тағы бір вектор болады. Ол мынау сыйымдылығы С болатын конденсаторға түсетін кернеу болады. Ал жалпы кернеу менде осының гипотенузасы болып табылады. Себебі мына векторлық қосындыны скалярға аударған кезде менде мына осы нәрсе шығады екен және оны ары қарай көріп отырсаңдар Пифагор теоремасы арқылы шешуге болады. Енді мына катетті замена жасаймыз XL минус X арқылы, иә, себебі бір вектор жоғары, бір вектор төмен қарай бағытталған ғой. Ендеше U жалпы дегеніміз ол U R-дің квадраты плюс мынау X деп не үшін жаздым? U ғой мынау. U L минус U C-ның квадраты түбірдің астында Пифагор теоремасы бойынша. Сонда U дегеніміз, UR бізде қаншаға тең? 30-ға тең екен.
30-дың квадраты плюс UL минус UC жалпы менде сыйымдылық жоқ па, мынаны 0-ге тең болады. Сонда UL-дың ғана квадраты керек. Ол 40-қа тең екен. 40-тың квадраты. Енді мына Пифагор үштігі ғой, 3 4 5 болады. Сонда мындай 50 болады. Немесе 30-дың квадраты ол бізде 900-ға тең, 4-тің квадраты 16, ендеше 1600, екеуінің қосындысы 2500, 2500 түбірден шығады. 50 вольт болып. Сонда кернеудің жалпы мәні, әсерлік мәні бізде 50 вольт екен. Е нұсқасы қызық есеп екен, иә? Ал біз келесі 8-ші сұраққа назар аударамыз. Оның минус 10 дәрежесіндегі кулон заряд орналасқан нүктедегі электр өрісінің кернеулігі 10 вольтметр болатын болса, онда зарядқа әрекет ететін күш қандай дейді. Мынау жалпы Инстаграмның Инстаграм аккаунт бар бізде, ОБТ академиясы физика деген, соның ссылкасын мен тағы да описаниесінде жазып қоямын жарима. Сондықтан кім тіркелмеген міндетті түрде тіркеліп қойыңдар. Осыған байланысты жалпы қызықты видеороликтер бар. Мынау соңғы видеороликтардың бірі ғой, иә, атака титановқа байланысты қылса жасаған болатын. Мен жаңағы зарядталған бөлшек электр өрісіне енетін болса, онда не болады деген кезде, электр өрісі, магнит өрісі екеуі де бізде жалпы жаңағы нені ұнатпайды қонақтарды. Сонда ол мынандай бір күшпен әсер етеді деп, сондықтан міндетті түрде қарап тіркелсеңдер болады. Сонда жалпы электр өріс тарапынан зарядталған бөлшек әсер ететін күш, ол келесі түрде өрнектеледі. Q көбейту E. Бізде зарядтың шамасы 10-ның минус 10 дәрежесі, көбейту электр кернеулігі ол 10 екен. Сонда 10-ның минус 9 дәрежесіндегі ньютон бөлі кулон не? Ойбай, ньютон бөлі кулон сіз несі? Бізден күш сұрап жатыр ғой, ньютон. Міне. Немесе 1 нанонитон, ендеше бізде 10-ның минус 9 дәрежесі бар екен, ол ең нұсқасы. 9-шы сұрақ, толқын ұзындығы ең қысқа болатын электромагниттік толқын. Так, тоқта, ойланайық. Радиотолқын инфрақызыл, так, гамма сәуленің ультракүлгін рентген сәулесі. Толқын ұзындығы ең қысқа болатын, яғни лямбдасы минимум болатын электромагниттік толқын қайсысы? Мен қателеспесем, ол бізде мына жерде гамма сәулесі болады. Себебі гамма сәулесінің толқын ұзындығы, гамма сәулесінің толқын ұзындығы 2 көбейту 10-ның минус 10 дәрежесіндегі метр. Осындай болу керек. Бұл ең қысқа электромагниттік толқын болып табылады. Сондықтан дұрыс жауабы яцы варианты болады. 10-шы сұрақ. Электромагниттік толқындардың толқын ұзындықтарының өсу ретімен орналастырғаны. Аха, сонда лямбда толқын ұзындығы менде өсу ретімен орналасу керек. Біріншісі ең кішкентайын тауып алу керек, иә. Енді бағанағыны тауып алдық қой. Электромагнит толқындағы толқынның ұзындығы сам минимальный болатын, ол бізде гамма деп, гамма көрінетін жарық, инфрақызыл, гамма жоқ екен. Аха, мұнда еске түсейік. Так, толқын ұзындығы менде ең минимальный, ол гамма дедім, иә. Бізде гамма сәулелену болатын еді. Так, гаммадан кейін тағы да біреу бар. Мынау 2 көбейті 10-ның минус 10 дәрежесіндегі метр болса, тағы да бір электромагнит толқын бар мына жерде. Оныкі 1 нанометр болатын, қателеспесем. Одан кейін барып бізде ультрафиолетовый кетеді. Ол ультракүлгін ғой дейме қазақшасы. Ультракүлгін, одан кейін барып көрінетін жарық, и одан кейін барып радио толқын кететін еді бізде. Сондан арасында рентген болады. Иә, есіме түсті, рентген болу керек, точно. Гаммадан кейін рентген болады. Сонда гамма жоқ, бірақ рентген бар. Рентген инфрақызыл және көрінетін жарық. Так, рентген көрінетін жарық, инфрақызыл менде көрінетін жарықтан кейін тұру керек. А нұсқасы емес. Рентген көрінетін жарық, инфрақызыл көрінетін жарық жоқ, инфрақызыл жоқ, көрінетін жарық жоқ. Сонда дұрыс жауабы Б болады. Мінекей, рентген, одан кейін бар көрінетін жарық, міне көрінетін жарықтан кейін мына жерде инфрақызыл болады. Мында инфрақызыл болады. Одан кейін барып радио толқын болады. Иә. Сонда дұрыс жауап Б болады екен. Келесі 11-ші сұраққа назар аударамыз. Так, көкпен жазайық. Биіктігі 25 метр мұнарадан тік жоғары 20 метр секунд жылдамдықпен лақтырылған тастың жер бетіне түсу уақыты қандай? Биіктігі 25 метр болатын мұнарадан. Так, сонда бізде бастапқы координатасы бар екен есептің шартында. Так, мына есепті NF1 курсында мен сендерге NF1 курсын өтсең, қай ағымда өттің, сол ағымның жаңағы нөмірін жазып кет, иә, көрейік. Соң бастапқы ағымдар көре ме екен біздің сабақтарымызды, жаңағы NF1 шілде, NF1 тамыз, NF35-тің балалары бар ме екен. Жалпы NF39, 38-ден болсаң, 37, 36 комментарийға міндетті түрде қалдыр кет. Естеріңде болса, NF1 курсының, нейрофизика 1 курсының
үшінші сабағында, иә, бізде O, Y мен айнымалы қозғалысты өтетінбіз. Осында есепті мен екі шығару жолын көрсеткем. Енді қазір бірінші бір шығару жолын ғана көрсетеміз. Егер екінші шығару жолын да білгің келсе, әртүрлі шығару жолдарды онда міне курс жайлы ақпарат WhatsApp нөмірі бар. Сол жерге хабарласып сұрасаң болады курс жайлы ақпаратты. Ендеше бастапқы биіктігі Y нолевой менде бар. Мінекей, мына жер ол 25 метрге тең. Осы жерден вертикаль жоғары қарай тасты лақтырады, в ноль дейтін жылдамдықпен 20-ға тең болатын, жоғары көтеріліп бара жатады, фчуң етіп төмен қарай құлайды. Сонда қанша уақытта ол жерге түседі? Жалпы жерге түсетін уақытымен үлкен Т деп белгілейін. Мына нүктеге дейін ол қозғалыс кемелі болады, жылдамдығын азайтады. Мына нүктеге барған кезде оның соңғы жылдамдығы нөлге тең болады да, ары қарай ол төмен қарай үдемелі қозғалыс жасайды. Уже есептің мағынасы өзгеріп кетеді, ол бір қалыпты үдемелі қозғалыс жасай бастайды, типа еркін құлаған дене секілді. Енді біз Y осы үшін қозғалыстың негізгі теңдеуін жасақ болғаны Y тең болады, Y 0 плюс V 0 Y T плюс 2-ден 1 A Y T квадрат. Ну, менде қозғалыс негізгі теңдеу болып табылады Y осы үшін. Енді мен қай нүктені іздеп жатырмын? Жерге құлайды дейтін нүктені іздеп жатырмын, ол мына нүкте, мына нүктедегі оның координаты сәйкесінше 0. Ендеше 0 тең болады. Бастапқысы 25 плюс бастапқы жылдамдығы 20, уақыт, толық уақыт деп алдық. Еркін сөйде төмен қарай бағытылған проекциясы минус 2-ден 1. Ойбай, зарят қысыпыт бар жатыр ғой. Черт! Чуть-чуть өшіп қала жаздады. Қазір. Все, қосылды. Минус 2-ден 1, G-ді 10 деп аласалыш. G, и мында T квадраты бар. Болды. Ары қарай 10 декке бөлейік 5, теңдіктің сол жағына плюспен барады. Сонда 5 еселенген T-ның квадраты минус 20 T плюс минус 25 тең болады 0-ге. Квадрат теңдеуді алдық. Теңдеудің әрбір мүшесін 5-ке бөлейік. Сонда T-ның квадраты минус 4 T минус 5 тең болады 0-ге. Ары қарай бет теоремасын қолданып жүрейік. Түбірлердің көбейтіндісі минус 5, қосындысы 4-ті беру керек. Сонда 5 және 1 деп алып алайын. Қосындысы 4 болу үшін мынада минус болу керек. 5-ті минус 1-ге өтеді 5, минус 5. 5-ке минус 1-ді қоссаң 4 шығады. Мұнда ол минуспен тұр, бәрі нормаль. Уақыт тесті мәнді қабылдай алмайды. Сондықтан уақыт 5 болады екен. Сонда 5 секундта ол жоғары көтеріліп, төмен түсіп үлгереді. Қызық есеп. 11. Ақырындап қиындап жатыр есептер. 12. Массасы 250 грамм дене, 54 км сағат жылдамдықпен тік жоғары лақтырылған, ең жоғары нүктедегі потенциалдық энергиясы мен ең үлкен көтерілу биіктігі қандай болады? Массасы 250 граммдық дене, 54 км сағат жылдамдықпен дейді. 54 км сағат дегеніміз ол 15 метр секунд деген сөз, және массасында жазып алайық 0,25 килограмм, немесе оны 4-тен 1 килограмм деп аламыз. Қазір көреміз есептеу барысында. Жоғары қарай вертикаль лақтырылған, иә, жердің бетінен. Сонда траекторияның ең жоғарғы нүктесіндегі потенциалдық энергиясын сұрайды. Мінекей, мына жерге H максимумға барды. Көрсетейік мына жерді H максимум деп. Осы нүктедегі, осы жалпы H максимумның өзін сұрап жатыр, және мына жердегі потенциалдық энергияны сұрап жатыр. Енді қараңдар, мына есепті шешудің де неше түрлі жолдары бар, оны да мен нейрофизика курсының бірінші бөлімінде айтқам. Ол жерде үшінші сабақта Y осі бойынша қозғалысты өткен кезде, және 6-7 сабақтарда энергияның сақталу заңын өткен кезде 3-4 шығарылу жолын көрсеткен. Енді қазір біреуін ғана шығарайық. Энергияның сақталу заңы бойынша мына нүктедегі потенциалдық энергия ол мына нүктедегі кинетикалық энергияға тең болады, себебі олардың әрқайсысы толық энергияны береді. Сондықтан потенциалдық энергия тең болады бастапқы мына жердегі толық энергияға, яғни 2-ден 1 mv 0 квадрат. Сондықтан потенциалдық энергия тең болады 2-ден 1 көбейту массасы бізде 4-тен 1 бастапқы жылдамдығы 15 деп алдық, 15 көбейту 15. Сонда потенциалдық энергия тең 15-ның квадраты 225. Қателеспесем бөлем 8-ге. 225 бөлу 8. Сонда 28 125. 28,125 джоуль. Бар мекен ондай жауап? 28 дәрежесі 10. Да, мынау емес. 28. 0,28 алып тастаймын. Аха, бәрібір ашты табу керек екен. Енді ары қарай биіктік табу керек. Биіктік табу үшін мына жердегі потенциалдық энергияның өзін ашып алайық. Потенциалдық энергия деген сол mgh қой, осы теңдеуден h-ты көрсетейін мында. H дегеніміз сол мына жердегі потенциалдық энергияның mg-ға қатынасы. Потенциалдық энергияны 28 деп жуықтапты есептің шартында. Массасы 4-тен 1 ғой, 4 алымынан барады фчуң етіп, мына 10 қала береді. 10-ды 2-ге бөлейік. 5, 28-ді 2-ге бөлейік, 14. Сонда 14 4 бөлінген 5 болады. 14 көбейту 4 бөлу 5 ол 11,2 екен. Сонда 11,2 метр бұл максимум биіктік. 11,2 метр, 11,2
25 метр, сонда мынау С жауабы болады деген сөз. Келесі 13-ші сұраққа назар аударайық. Ішінде 3 мегапаскаль қысымдағы 10 литр азот бар, ыдысты көлемі 5 литр бос ыдыс. Пен кран арқылы қоссақ изотермиялық процесс кезінде ыдыстарда қалыптасатын қысым. Сонда бізде 10 литрлік азоты бар, бір ыдыс бар екен. Міне, мынаның көлемі V1, ол 10 литр. Мынаның еще қысым бар екен. P1 деген. Аха, көлемі 5 литр болатын, бос ыдыс пен кран арқылы қосады. Жақсы, мінекей. Мынаның көлемі аздау. V2, бұл 5 литр, және бұның ішінде газ жоқ, я, пустой. Аха, кран арқылы жалғадық, міне. Аха, изотермиялық процесс кезінде ыдыстарда қалыптасатын қысым қандай? Соңғы қысымды сұрайды. Процесс изотермиялық, тетең болады, константа. Қайтадан нейрофизика бір курсын өтсен, комментарийға плюсті қоюға ұмытпа. Молекулярка деген не жұмысында мына есептің қиыны бар, я, екі есеп бар. Осы есептен қиын болатын екі есеп бізде молекулярканың үй жұмысында бар, 6-шы сабақты өткен соң. Үй жұмысын шығарғансыңдар, сол кезде қарасаңдар. Мынау соның оңайы болып тұр ғой. Ол жерде біз бірнеше заттар қарастырамыз, иә. Енді ары қарай қараңдар, мына жерде бізге біздің мақсат Менделеев-Клаперон заңын жазу әр жағдай үшін. Иә? Енді себебі бастапқыда мынау ыдыста не болған? Мінекей, мына ыдыс жайлы әңгімелесейік. Мына ыдыста бізде P1 деген қысым болды, V1 деген көлем болды. P1 V1 ары қарай тең. Енді екеуін кранмен қосқаннан кейін не болады? Екеуін кранмен қосқаннан кейін P деген қысым орнайды. Изотермиялық процесс болғанда мен қазір жаңағы Бойль-Мариот заңын жазып жатырмын. Бойль-Мариот заңы не дейді? Температура тұрақты кезінде қысым мен көлемнің көбейтінісі константа болады дейді, иә. Сонда мен осы теңдеуді қазір мына есепке қолданып жатырмын. Бастапқыда мынау болған. Одан кейін бар қосқаннан кейін соңғы орнаған қысым P болды. Және көлемі қосылады, иә, көлем артады, себебі мына жердегі газдар ақырында барады да мына жерге бара береді, себебі газ оның тұрақты көлемі, ойбай, тұрақты көлем бар болғанмен оның тұрақты пішіні болмайды, ол мына жерден аратты мына жерге қарай жылжи бастайды, тұрақты көлемі де болмайды ғой. Өтірік айтамын, сұйықтықпен шатастырып алдым. Газдың тұрақты көлемі де пішіні де болмайды. Кранмен мына екінші жаңағы ыдыспен қосқан кезде мынаның ішіне газдар пүчүң етіп мына жерге қарай жүгіріп бара жатады да көлем уже V1 емес, V1 плюс V2, ол көбірек көлемді ала бастайды. Сондықтан мында V1 плюс V2 болады. Болды. Себебі мына жердегі әр параметр бар. Екінші ыдысты жалпы соңында пайда болған связкамен байланыстырудың қажет жоқ. Себебі бастапқыда мынада ешқандай газ болған жоқ, иә. Осы бір теңдеу ғана. Ендеше мынадан соңғы қысымды анықтау үшін P1 V1-ді бөлуіміз керек V1 плюс V2-ге. Ендеше P тең P1 дегеніміз ол 3 мегапаскаль, жаттап аламыз. V1 дегеніміз ол 10 литр, бөлу екеуінің қосындысы 10 мен 5-тің 15 литр. Мында литр, мында литр қысқа кетті. И соңғы жауап менде мегапаскальмен шығады екен. Себебі мынаның өлшем бірлігі мегапаскаль, иә. 15-ті 3-ке бөлейік шығады 5, 10-ды 5-ке бөлейік 2. 2 мегапаскаль деген қысым орнайды. Ондай жауап E нұсқасында орналасқан. Тамаша, бұл бізде болды. 13-ші есеп. Келесі 14. Электрондар диодта 182 электрон вольт энергияға дейін үдетіледі. Электрондар диодта 182 электровольт, мынау джоуль деген сөз ғой. Аха, осы энергияға дейін үдетіледі. Тамаша, энергия. Энергия. Анодтағы электрондардың жылдамдығы қандай? Егер массасы бар болса электронның, және бір электрон вольтті неше джоульді беретін болса. Вот бір қадамдық сұрақ екен. Кинетикалық энергиясы электрондардың 2-ден 1 m v квадрат түрінде өрнектеледі. Бізге табу керек жылдамдығын. V тең болады 2 еселенген энергия бөлу масса түбірдің астында. Сонда 2 көбейту энергиясы 182. Міндетті түрде джоульге айналдырам. Электрон вольт дейтін сөздің орнына мына сөзді қоюға болады екен. 1,6 көбейту 10-ның минус 19 дәрежесін бөлу массасына электронның 9-да 1 көбейту 10-ның минус 31 дәрежесі. Енді дәрежелеріне назар аударатын болсаңдар, мында да тақ дәреже, мында да тақ дәреже бәрі нормальны. Себебі екен қосқан кезде қазір жұп дәреже шығады. Минус 31 алымына фчуң етіп плюспен барады, 31-ден азайтамын, 19-да шығады 12, түбірден шығады 6 дәреже болып, оның 6 дәрежесіндегі метр секунд дейтін жауапты қазір алайық деп жатырмыз. Және ішіндегі сандармен жұмыс жасайық енді. 2 көбейту 182 көбейту 1.6 бөлу 9.1 шығады екен, 64 ровно түбірден шығады 8 болып. Сонда 8 көбейту оның 6 дәрежесіндегі
метр бөлу секунд, мына сөз меганы білдіреді. Сонда 8 мега метр секунд. Онда жауап Д нұсқасында орналасқан. Келесі 15-ші сұрақ. График тен берілген заттың балқу температурасы және БЦ бөлігіне сәйкес келетін жылылық процесі қандай? Аха, балқу қай жерде және БЦ бөлігіндегі? Енді қараңдар, мына жерде бізде мұз берілген, иә? Себебі мынау температура, мынау уақыт, мұздың бастапқы температурасы минус 50 болған, одан кейін барып оның температурасын көтерді, 0-ге дейін қыздырды, яғни мына аралықта мұзды, одан кейін барып тұрақты температурада мұзымыз балқыды. Яғни БЦ бөлігі менде балқу. Ол 0 Цельсий градуста еще балқып жатыр, иә? Сонда 0 Цельсий градус және балқу деген жауап Е нұсқасында орналасқан. Ал ары қарай С Д аралығында олар суды қыздырып жатыр, яғни судың температура пайда болған судың температурасы 0-ден 50-ге дейін қыздырып жатыр екен. 16. Дененің ауадағы салмағы 25 ньютон, судағы салмағы 15 ньютон болса, дененің тығыздығы қандай? Тамаша. Ауадағы салмағы вес 25 ньютон, ал судағы салмағы 15 ньютон, сонда дененің тығыздығы қандай? Өте жиі кездесетін сұрақтардың бірі. Жалпы салмақ дегеніміз не? Салмақ дегеніміз бір дененің тірекке түсіретін күші, немесе аспаға түсіретін күшін біз салмақ деп айтамыз. Енді керемет мынандай бір дәлелдеулерден кейін біз мынандай шешімге келген болатынбыз. Дененің ауадағы салмағынан оның сұйықтықтағы салмағын азайтатын болсақ, онда оған әсер ететін архимед күшін таба аламыз деп. Себеп дененің сұйықтықтағы салмағы әлдеқайда азырақ болады ауамен салыстырғанда. Неге? Себеп ол жердегі разность бағанағы қандай да бір пайда болған дельта айырма ол архимедке кетіп қалады. Осы теңдеуді қолдана отырып, біз қазір архимедтің қаншаға тең екендігін біле алады екенбіз. Сонда архимед күшінің сандық мәні ол 25 минус 15 10 ньютонды құрайды. Архимедті ашып жүрейік, ол сұйықтықтың тығыздығы көбейту еркін сөйдеу көбейту дененің көлемі тең болады біздің есепте 10-ға. Мынау 10 мен мынау G-дағы мән ол да 10 ғой, екеуі қысқарып кетеді де, біз тауып аламыз дененің көлемін. Аха, 1 бөлінген ро сұйықтық арқылы. Ро сұйықтық менде 1000-ға тең екен, ендеше 10-ның минус 3 дәрежесі болып барады, иә? Метр куб мынау дененің көлемі. Енді ол бізге дененің тығыздығын табуға қатты көмектеседі. Бізде дененің тығыздығын анықтау үшін бізге оның массасын көлеміне бөлу керек. Массасы жоқ. Массасы қай жерде жатыр? Массасы мына жігіттің ішінде жатыр. Ендеше ауадағы салмақты ашамын енді. Ауадағы салмақ дегеніміз дененің массасы көбейту еркін сөйдеуі. Ары қарай ауадағы салмақ дегеніміз массасы деген сол дененің тығыздығы көбейту дененің көлемі көбейту еркін сөйдеуі. Мынадан дененің тығыздығын табам. Сонда ро дегеніміз ол ауадағы салмақ бөлінген В, G. Бітті. Ауадағы салмағы 25, В дегеніміз көлемі минус 3 дәреже, және көбейту 10 бар. Найкеу минус 2-ні береді, сонда 25 и 10-ның минус 2 дәрежесі чуң етіп алымына плюспен барады. Былай-былай. Килограмм бөлу метр куб. Міне, осындай болады екен. 2500 килограмм метр куб деген жауап бар, және ол А нұсқасында орналасқан. 17-ші сұрақ. Көлемі 2 литр ыдыстағы ішкі энергиясы, так, мынаны берілген жазайық, көлемі 2 литр болатын бізде ыдыс бар. Ішіндегі ішкі энергиясы 300 джоуль болатын, утең 300 джоуль болатын, температурасы 27 Цельсий градус, 73, 83, 93, 300 Кельвин, бірден Кельвинге айналдырып жіберейік. Бір атомды еркіндік дәрежесі 3-ке тең, идеал газ молекулаларының концентрациясы қандай? Енді толық шығару жолымен көрсетейін, да? Концентрацияны табу үшін қандай формула қолдану керек деп алысқа бармай, жай ғана ішкі энергияны есік жабық тұр, сол есікті тук-тук деп ашайық, және содан пайда болады. Соның ішіне қазір біз концентрацияны кіргіз жереміз. Мына ішкі энергияны ашайық. Ішкі энергия дегеніміз ол 3-тің 2 қатынасындай мю р т. Ештен кем бермейді, иә? Ары қарай. Ішкі энергия дегеніміз 3-тің 2 қатынасында мю дегеніміз, так, n бөлінген n авогадро десемші, көлем жоқ болып қалады, көлем бар, кіргіз жіру керек. PV мен өрнектейін, онда мынаны Менделеев-Клапейрон заңы бойынша PV арқылы өрнектеп жерсек. P бар. Аха. Аха. Ары қарай тең 3-тің 2 қатынасы көлем, ал қысымды m қатыдан өрнектеп алайық. N, K, T формасында. Бұл. Себеп қысым дегеніміз N, K, T емес пе?
МКТ де, жалпы молекула кинетикалық теория деген нәрсе бар, я? Молекула кинетикалық теорияның негізгі қағидалары деген теориялық сұрақта бар, я? Ол жерде бөлшектер әрдайым қозғалыста болады, хаосты қозғалыста болады, одан кейін барып, олар бір-бірімен әсерлеседі, қозғалыстары бір бағытта емес, әртүрлі бағытта болады деген сонда, идеал газдың молекула кинетикалық теория үшін теңдеулері бар, он төрт па, я төрт теңдеуі бар, төртеуінде қорытылу, мен сендерге нейрофизика бір курсында үйреткен болатын, соның ішіндегі мынау соңғысы төртінші теңдеу ғой мынау. Төртінші теңдеу НКТ түрінде болатын, сонда мына жердегі қысымның орнына мен сол НКТ-ға замена жасадым. Болды, әдемі шықты. Мынадан концентрацияны табу үшін 2 еселенген U-ды бөлу керек, 3 еселенген V-КТ-ға. Себеп, мына жердегі Больцман тұрақтысын да жақшаның ішінде қосымша ақпарат ретінде беріп қойыпты бізге. Ал біз енді тек есептейміз. Сонда 2 еселенген U 300 бөлу, ой, на ұзақ есептейтін сияқтымыз, 3, көлемі 2 литр 2, литр минус 3 дәреже, Больцман 1,38, көбейт 10-ның минус 23 дәрежесі, температура 300 Кельвин. Бәне, мынау концентрациясы. Ары-ары, ән тең, енді басқа қалам алып қысқартайық. Мынау 300 бен, мынау 300-ді алып тастайық. Мынау 2 мен, мынау 2-ні алып тастайық. Минус 3, так, минус 3, минус 23 дегеніміз, минус 26, 10 көбейту, 10-ның 25 дәрежесі деп жазып алайық. Бөлімінде сандарда не қалды? 3 қалды, және 1,38 қалды. Болды, сонда мынадан жауап 3,39, 10-ды 9-ға бөлсең, 1 дейтін жауап шығады. Сонда бір жауап А болу керек, е? Ал рисковать етпес, есептей салайық. 10 бөлінген, мынау 1,38-ді неге 3,38 деп қойдым? Мә, мынаны белгілемеген жақсы болыпты. 10 бөлу 3 және бөлу 1,38. 2 де 4 болады. Мен чуть-чуть мынаны белгілеп қоя жаздым мына жерде қате жазып. Міне, мынадан 2 де 4 шығады. Көбейту 10-ның 25 дәрежесі. Мынау менде концентрациясы болып табылады дұрыс жауапты. Келесі 18. 2 когеренттік толқын көздері 300 герц ньютен, 300 герц жиілікпен бірдей фазада тербеледі. Фитинг константы толқындардың ортадағы таралу жылдамдығы 1,5 км секунд, 1500 метр секунд деген сөзі, сежесіне айналдыратын болсақ. Бірінші толқын көзінен x1 20 метр қашықтықта, екінші толқын көзінен 30 метр қашықтықта орналасқан нүктедегі интерференцияның нәтижесі қандай болады, яғни контап деген сөз. Бұл бізде толқындық оптиканың есебі, сонда интерференцияның теңдеуін жасалайық онда, я? Біз бірінші не істейміз? Так, дельта тең, к лямбда теңдеуін қолданамыз. Мына жердегі лямбда бізде жоқ. Лямбда толқын ұзындығы дегеніміз не? Жылдамдық көбейту период, немесе жылдамдық бөлу жиілік. Сонда жылдамдық бізде 300 бөлінген де лямбда тең жылдамдығы 1500 ғой. Бөлу жиілікке ол 300 де, я, дұрыс, мына екеу кетеді, 15 үшке бөлем 5. Толқын ұзындығы 5 екен, ары қарай қан табам. Қан табу үшін дельтаны бөлу керек лямбдаға. Лямбда менде 5-ке тең 5 метр, ал дельтаның шамасы мен на 2 арқылы анықтаймын. Себебі дельта дегеніміз ол осы x2 мен x1-дің айырымы. Сонда 10 шығады. 10-ды 5-ке бөлеміз 2. Сонда қанның мәні реттінің нөмірі ол 2 екен. Ендеше 2 және күшейеді. Күшейеді, себебі к тең 2 дейді дұрыс жауабы C. 10 9 күннің көкжиектен бұрыштық биіктігі альфа 1 30 градус болған кезде өсіп тұрған ағаштың көлеңкесінің ұзындығы 7 метрге тең, ал күннің бұрыштығы деуі бұрыштық биіктігі 45 градус болған кезде ағаштың көлеңкесінің ұзындығы қандай? Так, бұрыштық биіктік деген не еді? Так, күннің көкжиектен көкжиек горизонт күннің көкжиектен бұрыштық биіктігі былай тұрса, мен қалай қараймын? Бұрыштық... Қараңдар. Так, суретін салайық, суретін салсақ ыңғайлы болады. Так, мұнда үш бұрыш деген бар, прямоугольник, бла-бла-бла, жоқ, үш бұрыш жоқ екен. Ладно. Так, бірінші бұрыш бізде қараңдар. Ағашты орналастырайық, міне. Менде ағаш болады, ойба, ағаш болады, мінекей. Одан кейін барып күн мына жерде тұр деп елесетіндер, және мен мына жерден аламын да ағашқа қараймын. Так, мына жердегі қанша бұрыш 30 градус дейді ма?
Мына біріншісі былайынан салып алайық. Екіншісі де бәрібір қалай болса да. Екіншісінің бұрышы көбірек екен, иә. Былайынан салып қояйық оны. Ну, былайынан болсын. Болды. Енді мына вертикаль тұрған жерлер ол ағаштың жаңағы биіктігінің өзі. Иә, мына жердегі ағаштың өзімен де. Так, күннің көкжиектен бұрыштық биіктігі. Так, енді бұрыштық биіктік мына 30 градус қай жер екендігін еске түсіріп алу керек. Так, ол мына бұрыш болу керек. Бұрыштық биіктік деген. Жалпы мен көзімен қараймын. Мен көзбен қараған кезде мен мына жерде күн тұратын болса, сонда мен объектіні былайынан көремін. Иә, бұрыштық биік деген ол мына бұрышты айтады. Сонда мына жерде ол 30 градусқа тең, ал мына жерде ол көбірек 45 градусқа тең. Сонда болған кезде өсіп тұрған ағаштың көлеңкесінің ұзындығы 7 метр. Көлеңке ол мына жер, иә. Күннің бұрыштық нүктесі мынандай болған кезде ағаштың көлеңкесінің ұзындығы қандай? Мынаны сұрап жатыр. Белгісіз, ал бірақ ағаш өзі өзгерген жоға. Аш ашық болып өзгермейді. Ағаштың өзінің биіктігі болды. Тік бұрышты үш бұрыштармен жұмыс жасаймыз, иә. Енді бізге нені табу керек өзі? Бізге мынау x-ті табу керек. Енді екінші тік бұрышты үш бұрышқа қарасаңдар, мына жер 90 градусқа тең, мына жерде сонда 45-ке тең болады. Бұл менде тең бүйірлі тік бұрышты үш бұрыш болып табылады. Сондықтан мына есепте x пен h бір-біріне тең екен. Сондықтан мына есептен h-ты тауып алсам, ол жауап болады. Мынадан h-ты табу үшін тангенсті қолдан жібереміз. Тангенс 30 градус дегеніміз ол қашықтықтың катеттің іргелеске қатынасы, яғни h-тың жетіге қатынасы. Тангенс 30 градусты 1 бөлу түбірас түш екен тең болады. H бөлінген 7. Мынадан енді h-ты табу үшін біз 7-ні бөлеміз түбірасты 3-ке тең. Жауаптары, аха, түбірасты 3 дегеніміз 1,7 ғой, деймін, иә. Сонда так, 3-ті түбірден шығаратын болсақ 1,7 ме еді? Қазір 2 түбірден 1,4 болып шығады. 3 түбірден 1,7 болып шығу керек. Ой, қырсық, мынау да айналмай қалады. 1,73 екен. Бәсе. Сонда біз 7-ні бөлуіміз керек 1,73-ке. 4,04. 4 деп алайық. 4 метр екен ағаштың биіктігі. 4 метр деген жауап бар, ол C нұсқасында орналасқан. Болды. Келесі 20-шы сұраққа назар аударайық. Дененің бастапқы жылдамдығы V0. Жылдамдықпен вертикаль жоғары лақтырылды. Дененің жылдамдығы 3 есе кемейтін биіктік. Қай биіктікте оның жылдамдығы 3 есе кемейді? Аха, NFC-тің есебі ғой. Так, қараңдар. V0 деген жылдамдықпен біз денені жоғарыға лақтырамыз. Қозғалыс сипаты кемелі. Чуң-чуң-чуң-чуң-чуң. Әйтеуір бір нүктеге келген кезде оның жылдамдығы 3 есе кеміп кетеді. Енді ақырында бірте-бірте қозғалыс кемелі болғандықтан жылдамдығы азая береді, азая береді. Бізден сұрайды, конкретно қай биіктікте жылдамдық 3 есе кемейді деп жатыр. Енді ең ыңғайлысы ол орын ауыстырудың уақытқа тәуелсіз теңдеуін қолдану. Яғни h тең болады v0-дің квадраты минус v-ның квадраты бөлінген 2g. Ендеше бастапқы жылдамдықтың квадраты минус соңғы жылдамдық дегеніміз не есептің шарты бойынша? Бастапқы жылдамдық бөлуші себебі жылдамдық 3 есе кемейді деп жатыр. Ендеше оны квадраттап жіберейік, мынаны маған квадраты керек қой. Ол болады бізде v0-дың квадраты бөлу 3 9 бөлу 2g. H тең, мынаның астында 1 бар, мынаған 9-дан беремін. 8 v0 квадрат бөлу 9, еще тағы да бөлем 2g-ға. Жауаптар қандай? Жарайды, 8-ді 2-ге бөлейік, онда қысқартайық, 4 v0 квадрат бөлу 9g. 4 v0 квадрат бөлу 9g деген жауап D нұсқасында орналасқан. Яғни осындай биіктікте дененің бастапқы жылдамдығы 3 есе кемейді деген сөз екен. Тамаша, 20-шы есеп осымен тәмәм. Ендеше, құрметті хандар мен мырзалар, келесі кішкене ойымызды сергітіп алайық. Жалпы курс жайлы көп балалар сұрап жатқандықтан осы сабақты қойды қолдана отырып, біраз ақпараттарды бере кетейін. Есеріңе сала кетейін, мінекей наурыз айында өтетін курсқа жазылу басталды. Курс басталады наурыздың 24-ші жұлдызында. Жалпы 24-ші наурызда, Құдай қаласа, біз NF1 курсын бастаймыз. Курс бізде онлайн түрде өтеді. Курсты өзім жүргіземін. Жалпы курс жайлы ақпараттарды қай жерден сұрай аласыңдар? ВКонтактедан Шахназар Искакбай деп жазсаңдар, мен шығам. Сол жерге жекеге жазсаңдар, көмекшім жауап береді. Немесе obt.akademiyasi.fizika Instagram-нан жазсаңдар болады. ВКонтактемді, Instagram-ды жаңағы ссылкаларын мен описаниеде беріп қоямын міндетті түрде. Немесе WhatsApp-тан жазсаңдар болады. WhatsApp-тан қателеспесем Салтанат апай немесе Мөлдір апай, осы екі апайдың біреуі сендерге жауап береді. Курс жайлы сұрақтарды осы жерден сұрасаңдар болады. Енді жалпы курс дегеніміз не? Енді нейрофизика бір курсы, ол жалпы физика, яғни физикада
ұлттық бірыңғай тестілеуге қажетті барлық тақырыптарды қарастырып шығатын боламыз. Курсты мен қақпай шақыңыздар жүргіземін. Курсты жүргізу тәжірибе 6 жыл дейді. Негізі 6 емес, уже 7 жыл болды. 2014-тен бері жүргізіп келемін. Жалпы физика курсы тақмалар бізге керек емес. Енді курста жалпы не өтеміз? Тек қана есеп шығарамыз ба, нұсқа талдаймыз ба десеңдер, жоқ, олай емес. Жалпы курс басында біз сіздермен есептерге анализ жасауды үйренеміз. Теорияны өтеміз, кәдімгідей сабақ қылып, суретпен анықтамасын, әр формуланың қорытылуын көрсетемін. Әр формуланы қай есепке қалай қолдану керек, оларды қалай жаттаймыз, қалай шатастырмаймыз, қай формуланы қай есепке қолдануға болады, ал қайсын мынандай есептерге қолдануға болмайды деген секілді есепті, есептерге анализ жүргізуді үйренеміз. Одан кейін барып ОБТ-да қажетті лайфхактар, одан кейін барып жаңағы құпиялар, секреттері қандай, қандай сұрақтарды қою арқылы бізді қадағысы келеді істе, апасын сұрақтар деген секілді осы заттардың барлығын біз курс барысында сендермен бірге үйренетін боламыз. Енді нақтылай жоспарына келетін болсақ, әрине ол бізде кинематика болады. OY өсі үшін бір қалыпты қозғалыс өтеміз. Бірінші сабақта кинематика, OY өсі үшін шеңбер бойымен қозғалыс өтеміз. Үшінші сабақта, одан кейін ба төртінші сабақтан бастап сендермен бізде динамика болады. Энергия, жұмыс, қуат, энергияның сақталу энергиясы, импульс, ғарыштық физика, молекулалық физика, термодинамика, электростатика, тұрақты электр тоғы, магнетизм, механикалық тербелістер, электромагниттік тербелістер және кванттық физика, геометриялық оптика. Сонда байқа сандар онлайн сабақтардың саны 14 болады шамамен. 13 немесе 14 онлайн сабақ өтеміз. Жалпы қалай меңгересіңдер, соған байланысты болады. Әр сабақтың ұзақтығы 2,5-3 сағаттай. Одан бөлек 13-14 онлайн сабақтан бөлек үй тапсырмасын талдау бейне сабақтары болады. Яғни әр тарау сайын сол тарауды бекіту үшін үй тапсырмаларын беріп отырамын. Ол кинематика 1, кинематика 2 деген екі үй тапсырмасы бар кинематика байланысты. Динамикадан тапсырма бар. Молекулалық физика, термодинамика, электрлік физика, соңғы талдау, электромагнит тербелісі және толқындар, кванттық физика және геометриялық оптика. Бұлардың барлығын қосатын болсақ, бізде 10 екен. 10 видео болады, ол үй тапсырмасын талдау. Үй тапсырмасын талдау әр балаға беріле бермейді. Үй жұмысын орындап, тырысқан, үй жұмысын шығара алмаса да, хотя бы бір қадамдарды жасап, ізденген балаға ғана үй жұмысын талдау видеоларына доступ ашылады. Одан бөлек тағы да қосымша сыйлыққа берілетін сабақтар ол векторларды қосу, проекция түсінігі. Себебі физикада векторлық шамалар өте-өте көп, оны көп балалар білмейді екен, сондықтан вектор деген сабақты бөлек түсіріп қойдым арнайы сыйлық ретінде. Одан бөлек орташа жылдамдық теория, орташа жылдамдық практика деген тағы да екі видео бар, ол да өте маңызды, өте қызық, әрқайсысы бір-бір сағаттан. Одан бөлек бізде статика тағы да бөлек видео бар, ол да 1,5-2 сағаттай. Жаңағы рычаг, оған байланыс қалай есептерді шығарамыз, күрделі есептер қалай, блок жайлы ақпараттарды айтылған. Сонда қосымша сыйлыққа берілетін бейне сабақтардың саны 3 екен. Сонда жалпы алғанда бізде 14-24-27 екен сумен. Бізде 27 сабақ екен, оның 14-ті 3 сағаттан, қалғандары 1-1 сағаттан болады. Шамамен 1,5 келесі. Енді тағы да одан бөлек курстың ұзақтығы бізде бір ай көлемінде, яғни бір айдың ішінде осы ақпараттардың барлығын сіңіріп алу керекпіз. Курс бізде аптасына 2-3 емес, өтірік айтамын, 3-4 сабақтан болады аптасына. Сабақтар кешкі уақытта өтеді, Астана уақытымен 19:00-де басталады шамамен, және әр сабақтың, әр онлайн сабақтың ұзақтығы 3-4 сағаттай болады. Тоқта, 2,5-3 сағаттай мынаны өзгерту керек еді. Курстың бағасы не бар болғаны 9900 теңге ғана, бағанағы үлкен білімге осындай бағаны бекітіп қойдық. Ендеше біз сабағымызды жалғастырамыз. Келесі бізде контекстік тапсырма, ол бізде мәтін жүгіру екен. Яғни жарысқа дайындалып жүрген Дастан деген жігіт бар, және ол күнде таңертең ерте тұрып жүгіреді. Аха. Суретте оның жылдамдығының уақытқа тәуелділік графигі берілген. Тамаша. Күнде таңертең осылай жүгіреді екен. Қараңдар, мынау жылдамдық, мынау уақыт. Сонда алғашқы 5 секундта ол үдемелі қозғалады екен. Мінекі алғашқы 5 секундта үдемелі қозғалады, жылдамдығы 0-ден 2,5 метр секундқа дейін арттырады. Одан кейін барып тағы да үдемелі қозғалып бар жатыр. Алғашқы 10 секунд ол жылдам үдемелі қозғалады екен. Мен маған қарап шатасып кетіппін ғой. Алғашқы 10 секундта ол үдемелі қозғалады, одан кейін барып бір қалыпты қозғалыс жасайды екен. Тамаша. Енді осыған байланысты қандай сұрақтар бар, тексерейік. 21 қозғалыстағы алғашқы 10 секундтағы қозғалыстың алғашқы 10 секундтағы үдеу қандай дейді? Міне 0 секунд, міне 10 секунд деген, міне мына аралық болып тұр. Тамаша, тура бағанағындай. А үдеу дегеніміз ол дельта V бөлу дельта T. Сонда мына жердегі соңғы жылдамдығы бізде фучум-фучум 5-ті береді. Бастапқы жылдамдығы 0, айырмасы 5 бөлу уақыт 10.
бестің онға қатынасы бірдің екіге қатынасы деген сөз, яғни 0,5 метр секунд квадрат. Осындай үдемен жүгіреді екен дастан. Нормально, молодец. Яғни әрбір секунд сайын жылдамдығы 0,5 арттырып отыр, иә. А жауабын белгілейді екенбіз. Келесі 22. Дастанның 20 секундта жүрген қашықтығы қандай? 20 секунд дегеніміз жалпы уақытта қандай жол жүрді дейді ғой. А, тамаша. Енді ары қарай қараңдар. Келесі 20 секундта оның жүретін жолын табудың ережелері өте көп. Жалпы ол жерде орналастырудың уақытқа тәуелді, теңдеуі тәуелсіз, теңдеуі графиктік жолы, мынандай, олар жол неше түрлі жолдары бар, ол жолдардың барлығын мен курс барысында көрсетемін. Қазір енді бір жолын ғана өтсек болды, иә. Жалпы әрқайсысын бөлек-бөлек түсіндірейін онда. Барынша бүгінгі сабағымыз пайдалы болсын, сондықтан тақырып ретінде өтейік. Алғашқы 10 секундта ол үдемелі қозғалыс жасайды, жылдамдығы 0-ден 5-ке дейін көтеру арқылы. Сондықтан алғашқы 10 секундтағы оның жүрген жолын тауып алайық. Алғашқы 10 секундтағы оның жүрген жолы тәуелді теңдеу арқылы анықтаймыз ба? Немесе VT бөлу 2, жарайды, оны көбісі білмейді. 2-ден 1 атты квадрат түрінде жаза берейін. Мына теңдеуді енді бәрі біледі точно. Тең бастапқы жылдамдығы 0 болғандықтан V0-ден алып тастадым. 2-ден 1 көбейту үдеуі. Тоже 2-ден 1 және уақыт 10-ның квадраты 100, иә, 100-ді 4-ке бөлемін, шығады 25. 25 метр. Мынау алғашқы 10 секундта жүрген жолы. Енді келесі мынау аралық келесі 10 секундта жүретін жолын табам. Келесі 10 секундтағы жүретін жолы ол бір қалыпты қозғалыс жасады, иә. Қандай жылдамдықпен? V көбейту T түрінде іздеймін ғой. Жылдамдығы 5, уақыт 10. Сонда 50 метр. Ендеше жалпы 20 секундта оның жүрген жолы үдемелі қозғалыс кезінде ол 25 метр жол жүрді және ары қарай бір қалыпты қозғалыс кезінде ол 50 метр жол жүрді. Сонда жалпы болады бізде 75 метр жол жүреді екен. Ондай жауап бізде B нұсқасында орналасқан. Келесі 23. Дастанның 20 секундтағы орташа жылдамдығы қандай дейді? Жалпы орташа жылдамдық дегеніміз ол бар жолдың бар уақытқа қатынасы. 20 секундтағы орташа жылдамдығы. Енді 20 секундтағы жүрген жолын уже тауып алдық қой 22-ші есепте. 20 секундтағы оның жүрген жолы 75 метр деп алдық. Мінекей. Так, бүйтіп жазайыншы. Сумма S бөлу так. Сумма S бөлу суммата. Орташа жылдамдық негізгі теңдеуі. 20 секундта ол 75 метр жол жүрді. 20 секундта, иә. Сонда қадалып қалдым ата. Так, 75 бөлінген 20 шығады 75. 3,75 метр секунд. Осындай орташа жылдамдықпен жүгіреді екен, ол бұл жауабында бар. Дастанның 5 секундтан 10 секундқа дейін жүгірген арақашықтығы қандай? Так, тоқта. Дастанның 5 секундтан 10 секундқа дейін жүгірген арақашықтығы. 5 пен 10-ның арасында қандай жолды жүгірді дей ма? Не өп кетті өзі? Так, тоқта, мына суретке қарайықшы, одан да 5 пен 10-ның арасы міне мынау, 5 пен 10 мінекей мынау. Осының арасында қандай жол жүрді дейді? Тамаша, ендеше мынау трапецияның ауданын таба салса, ол оның жүрген жолын білдіреді. Слишком күшті нәрсе дейтін ереже бойынша, иә. Сонда мына жердегі катеті қараңдар. 5 пен 10-ның арасындағы жүрген жолы. Так, мына катет 2,5-ға тең болып тұр. Катет деп ғой, табан үстіңгісі 2,5 плюс астыңғы табаны бізде 5-ке тең екен, бөлу 2, көбейту биіктігі 5. Сонда 2,5-ға 5-ті қосатын болса қанша? 5, 6,5, 7,5 көбейту 5 бөлу 2. 7,5 көбейту 5 бөлу 2. 18,75. 18,75 дейтін жауап Д нұсқасында орналасқан. Егер жаңағы мен мына көрсеткен ережені дұрыс түсінбесеңдер, онда курста дұрыстап үйретемін. Қазір басқа жолын көрсете салайын да. Мына екі аралықтағы жүрген жолын табу керек қой. Біз бірінші мынаны еске түсірейік. 10 секундта оның жүрген жолын. 10 секундтағы оның жүрген жолы. Үдемелі қозғалыс кезінде 25 метр жол жүрген. Тең 25 метр. Енді ары қарай мына 5 секундта жүрген жолын тауып ал. 5 секундта жүрген жолы 2-ден 1 АТ квадрат болады ол да. Сонда 2-ден 1 көбейту үдеуі ол да 2-ден 1. И уақыт 5 қой, квадраты 25. Сонда 25 бөлі 4 шығады. Ендеше жалпы мынау 5 пен 10-ның мынау қараңдар. 25 метр ол мынаның барлығы, иә. Толық 10 секундта жүрген жолы. Мынау 4-тен 25 метр деген ол алғашқы 5 секундта жүрген жолы. Сонда 5 пен 10-ның арасы дегеніміз мынаның дельтасы болады, иә. Разнысы сонда ары қарай дельтасы тең болады. 25 минус 25 бөлінген 4. Мынаның астында 1, 4-тен бересің, сонда қанша шығады? 175 бөлі 4. 75 4-ке бөлетін болсаң 18,75 шығады.
18-75 метрді жауап бәрбір. 25. 20 секундтан кейін дастан сол жылдамдықпен тағы 150 метр жүгіреді. Оның қозғалысы басынан 50 секундтағы орташа жылдамдық қандай так? Орташа жылдамдық дегеніміз тағы да еске түсіреміз. Сумма S бөлу сумма T. Енді 20 секунд уақыттан кейін алғашқы 20 секунд ол қандай жол жүрді? Ол 75 метр жол жүрді, міне. 20 секундтан кейін, яғни 75 метр жол жүрді. Дастан тура сол жылдамдықпен тағы 150 метр жол жүреді екен. Тағы 150 метр жол жүреді, плюс 150. Ендеше, бөлу, оның қозғалыс басынан бастап, 50 секунд уақыттағы, яғни 0-ден бастап, 50 секунд уақыт өтеді екен болды. Орташа жылдамдық қандай? 225 бөлу 50, иә? 225 бөлу 50 дегеніміз 4,5 метр секунд болады. 4,5 деген жауап ең нұсқасында орналасқан. Қызық есеп екен, қызық контекстік есеп. Ал 26-тан бастап келесі сұрақтарға назар аударайық. 5 метр биіктіктен еркін түсіп келе жатқан массасы 3 килограмм дененің жер бетінен 2 метр қашықтықта потенциалдық энергиясы және кинетикалық энергиялары қандай? Так, бір вертикаль түзуді сала салайын. Соған байланысты қазір іздейміз. Мынау жер болсын, иә? Болды, осы жетеді. 5 метрді көрсетейік бірінші. Міне, мына жер 5 болсын. Міне, мына жер 5 болсын. Оны үлкен ашпен белгілейін. Еркін құлап келе жатқан дейді, ендеше бастапқы жылдамдығын 0 екендігін ескереміз. Массасы 3 килограмм дененің жер бетінен 2 метр биіктіктегі, міне, мына жер 2 метрге тең болсын онда. Міне, мына жерді мен кішкентай ашпен белгілеймін, және ол 2 метр. Міне, осы нүктедегі оның потенциалдық және кинетикалық энергиясы қандай? Міне, мынау Б нүктесі болсын онда, мынау А нүктесі болсын. Осы Б нүктесіндегі кинетикалық потенциалдық энергияны сұрап жатыр. Енді қараңдар. Оны потенциалдық энергиясын енді бірден тауып аласың, е? Себебі оның биіктігі бар ғой. Б нүктесіндегі потенциалдық энергиясы деген сол MGH болады. Сонда потенциалдық энергиясы тең массасы 3, G мен 30 болады, және H 2 метрге тең. Сонда 50 жол болады. Енді ары қарай мына жердегі оның жылдамдығын тауып алып, үдемелі қозғалыс ретінде деп шығарсаңдар болады. Немесе энергияны сақтау заңын жазсаңдар болады, бәрібір. Себебі А нүктесіндегі толық энергия ол m^2 бөлу 2 тең, b нүктесіндегі толық энергия ол осы b нүктесіндегі потенциалдық энергия мен кинетикалық энергияның қосындысына тең болып тұр. B нүктесіндегі кинетикалық энергияны табу үшін сен мынадан мынаны азайтасың. Сонда потенциалдық энергия ол 50 тең, и мынау m^2 тауып алу керек болды. Массасы қанша? 3 көбейту бастапқы жылдамдығы. Шатаса салғансың ғой. Бастапқы тауды жылдамдық жоқ қой, бастапқы толық энергия сол mgh қой. Так, кешірім өтінем, MGH болады. Мына А нүктесіндегі толық энергия MGH. Біткен кинетикалық энергиясы нор ғой. Болды, енді дұрыс болды. И мынаны тауып алайық онда, MGH-ты. 30 көбейту баста жаңағы биіктігі 5-ке тең 150 болады екен. Бастапқы кинетик, бастапқы потенциалдық энергия толық энергияны білдіреді. 150 айырмасы 100-ді береді. Кинетикалық энергиясы 100 екен. Енді 100 жол деген мында бар, және 50 жол деген жауапты іздеймін, мында бар. Болды. Дұрыс жауап, аминді. 27. Нандай кулон бөлшек индукциясы, нандай бір текті магнит өрісі күш сызықтары мен бағыттас, нандай жылдамдық пен қозғалса бөлшекке әсер ететін күш қандай? Енді мына жерде уже жаңағы асын сызып қызық күлкілі нәрсеге байқадым. Қараңдар, магнит өрісінің күш сызықтары мысалы оңға бағытталған деп қарастырайық. Сонда ол қалай ұшып бара жатыр, қалай қозғалып жүр? Бір текті магнит өрісі күш сызықтарымен бағыттас, яғни біздің зарядтаған бөлшегіміздің жылдамдығы ол осы индукция векторымен бағыттас дейді. Сонда бөлшекке әсер ететін күшті тап. Енді Лоренц күшінің мағынасы қандай еді? Лоренц күші ол магнит өріс тарапынан зарядталған бөлшекке әсер ететін күш, және оның теңдеуі F Лоренц тең Q B V синус альфа. Вот мына жердегі альфа дегеніміз не? Мына жердегі альфа деген сол мына индукция векторы мен жылдамдық арасындағы бұрыш. Бізде ол екеуі бір түзудің бойында жатыр, бағыттарда бірдей, арасындағы бұрыш 0. Косинус 0 градустағы шама 0-ге тең, синус 90-да 1, я, синус 0-ден 0-ге тең болады. 0-ді мына үшеуіне көбейтсең 0 шығады. Сонда мында Лоренц күшінің шамасы 0-ді береді. 0 ньютон деген А жауабында бар. Болды. Есептеп 220 километр сағатты метр секундқа айналдырып, дәрежелер шығарып, соңында мынандай бір варианттардың біреуін белгілеп,
Еще соңында кілт шыққан кезде, жауап шыққан кезде, қадалғанды байқасаң обидно болады. Сондықтан әр теңгеудің мағынасына назар аудару керек. Жалпы бұрыш берілсе, нақты сен білу керексің. Ол немен ненің арасындағы бұрыш деген секілді. Келесі сұрақ. Бір нанокулон және 10 нанокулон 2 зарядтың 9 микронитон күшпен бір-біріне әсер ету қашықтығы қандай? Ну, 2 зарядталған бөлшек бар, бір-бірімен әсерлесіп жатыр. Кулон заңы болады. Кулон заңы тең К Q1, Q2 бөлу, ортасы берілмеген эпсилонды жазбаймыз, R квадрат. Надан қашықтан табады. Сонда R дегеніміз ол K, Q1, Q2 бөлу F. Түбірдің асында. Сонда R тен, K пропорционалды коэффициент 9 кубитоның 9 дәрежесі, Q1 нано дейді, 10-ның минус 9 дәрежесі, кубиту Q2 10 нано кулон 10 кубитоның минус 9 дәрежесі, бөлу күш микро, ол 10-ның минус 6 дәрежесі. Наның барлығы түбірдің астында. Ендіше R тең. Басқа қаламында алып іздейік. Мынау минус 9 бен плюс 9 дәрежелер бірден алып тастайық. Мына 9 бен мына 9 алып тастайық. Минус 6 алып мына плюс 6 болып барады. 6-тан 9 азайсақ шығады. Минус 3. Минус 3-ке 1-ді қоссақ минус 2. Түбірден минус 1 болып шығады. 10-ның минус 1 дәрежесіндегі метр. 0,1 метр, сантиметрге айналдыру үшін 100-ге көбейтесің, 10 сантиметр, іздейік. 0,1 метр бар, Б жауабы, 10 сантиметр бар, Е жауабы, 10-ның минус 1 дәрежесі бар, F жауабы. Дұрыс жауаптары А, ойбай, Б, Е, F екен. Тамаша, бұл 28 болды, 29-ші сұрақ. Шамды электрқозғаушы күші эпсилон 9 вольт. Тоқ көзіне қосқанда тізбектегі вольтметрдің көрсетуі У 8 вольтқа тең болған. Ал амперметрдің көрсетуі Ай 0,25 амперге тең болған. Тоқ күшінің ішкі кедергісі қандай? Енді жалпынан мынандай дәл осы есепті шешетін теңдеу, дайын теңдеу бар. R тең эпсилон минус У бөлінген Ай. Енді оны суретін салатын болсаңдар, қарандырып, мысалы біз гальвани элементін алайық. Мына жақ плюс, мына жақ қысқа болсын. Так, мынау плюс, мынау минус болады. Мынау эпсилон электрқозғаушы күші және ішкі кедергісі әрге тең болады. Мынау гальвани элементі болсын. Так, мында кілт. Амперметр. Лампочка. Так, былайынан болсын. И вольтметрді былайынан жалғап қояры. Суреті шамамен осындай болады мінекей. Сонда осындай суретке байланысты мына теңдеу жасандар болады. R тең болады. Эпсилон минус У бөлінген I. Егер толық жаңағы бұл теңдеудің қайдан шыққанын білу керекпін десең, онда сен былай жасайсың. Толық тізбек ұстау заңын жазасың. Эпсилон тең I көбейтілген R плюс R деп. Одан кейін барып, тізбек бөлігі үшін ұстау заңын жазасың. У тең I көбейту R деп. Сенің мақсатың мынау бөлігі үшін ұстау заңы бар ғой сол жердегі. Мынау сыртқы кедергіні өрнектеп алу, лампочканың кедергісін өрнектеп алу, ол У бөлінген I. Сол алынған У бөлінген I-ды сен мынау толық тізбек үшін ұстау заңындағы үлкен әрдің орнына апарып қоя сал, болды. Соңында сенде мына теңдеу шығады. Ендеше айырмасы бізде 1-ге тең, ал тоқ 4-тен 1. Сонда қатынасы 4-ті береді. 4 ом дейтін жауап 0,004 килоом жатады. 4 ом жатады. Және 4000 миллиом тоже жатады. Сонда D, G, H болады. Себебі милли деген 10-ның минус 3 дәрежесі, кило деген 10-ның 3 дәрежесі. Так, келесі 30-шы сұрақ. Оптикалық күші D, 10 диоптрия, D, P, T, R. Оптикалық күші 10 екен, жинағыш линза екендігі беріліп тұре өзі. Жұқа қос дөңес линзадан, қос дөңес дегеніміз не? Мына бір жағы фчун, мына бір жағы фчун. Мына қос дөңес линза ол жинағыш линзаның ең жиі кездесетін түрі. Қос дөңес, екі жағы да дөңес, дөң боп тұр, фчун деп. Қос дөңес линзадан мынандай қашықтықта оптикалық оське перпендикуляр етіп биіктігі 2 сантиметр болатын дене қойылған. Давай дененің биіктігін мен үлкен ашпен белгілейін. Үлкен аш тең болады 2 сантиметр. Және дөңес линзадан 0,15 қашықтықта орналасқан. Сонда мынау D болады. Дене мен линзаның арасында арақашықтық 15 сантиметр деп бұны да сантиметрмен есептейік. Дене қойылған кескінің биіктігі қандай? Кескінді мен кішкентай ашпен белгілейін. Бітті. Енді шамамен жобасын көрсетіп жіберейін, ә? Шамамен жобасын көрсетейік. Так, мынау былай болсын. Линзаның
жинағыш екендігін көрсетейік. В чем? В чем? Так, енді қараңдар. Оптикалық күшін берді, фокусын тауып алайық. Фокус тең болады 1 бөлу d. Сонда 1 бөлу 10, 0,1 метр. Яғни фокусы 10 сантиметр. Ал екі еселенген фокус қанша болады? 20 сантиметр болады. Ал денені қай жерге қойды? Денені қойды 15 сантиметр жерге. Сонда міне, мына жер фокус. Мына жер 2 фокус. Мынау 20, мынау 10. Ал бізде денені қойды 15-ке. Ол мына жер болып тұр. Міне біздің денеміз биіктігі ашқа тең болады. Мынау біздің денеміз. Сонда мынау жинағыш линзаның үшінші жағдайы болып тұр. Үшінші жағдайда пайда болған кескін шын үлкейтілген, төңкерілген болады. Бірінші жарық сәулесін жүргізесің. Так, мынау да F қоя. Мынау да F, мында да 2 F бар. Бірінші жарық сәулесін жаңағы бас өске параллель жүргізесің. И ол мынада нүктеден өтеді фокустан. Екіншісін мына жерден өткізіп жібересің. Ойбай, мен қисық кетіп қалды ғой. Екіншісін симметрия центр арқылы өткізіп жібереміз. Симметрия центр арқылы өткізіп жібереміз. Міне. Олар мына жерде қиылысты, уже 2F-ке жақын жерде, а? Міне. Пайда болған кескін кішкентай H биіктігі. Мынау кішкентай F кескіннен денеге дейінгі қашықтық. Ал мынау денеден линзаға дейінгі қашықтық. Бұл да. Болт бәрі бар бізде. Бірінші, жұқа жинағыш линзаның теңдеуін жазып алайық. 1 бөлу f тең болады. Үшінші жағдайда барлығы 10. 1 бөлу d плюс 1 бөлу кішкентай f. Сонда бәрін сантиметрмен шығарамыз ғой. 1 бөлу 10 тең болады. 1 бөлу 15 плюс 1 бөлу кіші f. 1 бөлу кіші f дегеніміз 10-нан 1 азайту 15-тен 1. Сонда ары қарай тең ортақ бөлім 30-ды болады. Маған 3-тен, маған 2-ден берем. 1. Сонда кіші F тең болады 30 сантиметр. Ну, чертеж кішкене. Онша емес болып қалды. Мен линейкасы салдым ғой асығып. Мына 20 болса 30 деген мына жер. Сонда примерно мына жерде екеуі қиылысу керек еді. Мінекей кескін менде мында пайда болу керек еді примерно. Жарайды, ештеңе етпейді. Чертеж ғой. Енді ары қарай сызықты ұлғайту коэффициентін жазайық. Кескіннің биіктігі кішкентай h бөлу дененің биіктігі тең болады f бөлу d деп. Болды. Сонда бізде f-тің d-ға қатынасы қанша? F 30, d 15 қатынас 2-ні береді. Мынадан кішкентай h табу үшін үлкен h-ты 2-ге көбейту керек екен. 2 үлкен h. Сонда кіші h тең болады. Біздің биіктігі 2 ғой, 4 болады сонда. Кескіннің биіктігі 4 сантиметр дейтін жауап, міне, бұл нұсқасында бар. Метрге айналдырсаң, мыңға бөлесің, 0,004 метр болады. Так, 0,4 дециметр, так, 1 дециметр де 10 сантиметр бар, 0,4 дециметр де 4 сантиметр болады сонда. Иә, мынау жатады. Мынау 40 сантиметр, мынау. Иә, бұл дұрыс жауаптар А, Б, Д екен. Бұл болды бізде 30-шы есеп. Келесі 31. Массасы 50 грамм, жебе 30 метр секунд жылдамдықпен тік жоғары лақтырылды. Қозғалыс басталған соң 2 секунд өткендегі жебенің потенциалдық энергиясы кинетикалық толық механикалық. Но энергияның сақталу заңына байланысты уже қателеспесем 3-ші есеп қой деме осы нұсқадағы бір нұсқаның өзінде бұндай көп есеп келеді деп ойламаппын осы энергияның сақталу заңына байланысты. Так, қараңдар, мына жерде қай жерден лақтырып жатыр? Жердің бетінен лақтырып жатыр, ә, денен примерно, мінекей. В0 дейтін 30 метр секунд жылдамдықпен лақтырды. Давай бірден көтерілу уақытын тауып алайық. Көтерілу уақыты бізде 3 секунд болады, ә? Сонда мынау максимум биіктікке, чум-чум-чум-чум-чум, мына жерге дейін ол 3 секундта барады. А бізден 2 секунд тағысын сұрап жатыр, ә? Ол где-то мына жер болады, демек, мінекей. Мына жерге келеді, кішкентай ашқа, бұл еще максимум биіктік емес екен. Осы нүктеде ода бір кішкентай в дейтін жылдамдық бар. Сол жүнгіктедегі потенциалдық кинетикалық толық механикалық энергиясын тап дейді. Тамаша. Енді энергияның сақталу заңын қолданып шығарсаң болады, былай да шығарсаң болады. В общем, бәрі бір, е. Енді біз былайынан жасайық, жылдамдығын тауып алайық. Қозғалыс кемемелі болғандықтан в тең в0 минус атты болады, е. 2 секундтағы жылдамдығын табу үшін. Сонда 30 минус а біздің есепте g ғой енді. 10 и уақыт 2. Сонда 10 екен. 10 метр секунд болады. 2 секундтан кейінгі жылдамдық болды. Кинетикалық энергиясын табайық онда. 2 тең. Так, 2-ден 1 m v квадрат. Сонда 2-ден 1 массасы 50 грамм. Ол 0,105 килограмм көбейту v-ның квадраты 10-ның квадраты 100-ді береді.
О, на нөлдер қысқа кетет, 5-тің 2 қатынасы 2 жарымды береді. Кинетикалық энергиясы 2 жарым жоул екен. 2 жарым жоул кинетикалық энергия, е нұсқасы басқа екаларды өшіп тастаймын. 2, 2, 2, 2 болды. Енді толық энергия дегеніміз не? Мына нүктедегі, оның толық энергиясы, мына нүктедегі толық энергияға тек болады. Энергияны сақтау заңы бойынша, сонда 2-ден 1 mv 0 квадрат түрінде іздеймін. 2-ден 1 көбейту, массасы қайта 0,105 и жылдамдығы 30-дың квадраты 900. Сонда мына 2-0, мына 2-0 мен кетеді. 9-5-ім 45, 45 бөлі 2, 44, 22 жарым болады. Толық энергия 22 жарым джоуль. Міне, 22 жарым джоуль, міне, және осы нүктедегі енді тағы да бізге потенциалдық энергиясын табу керек. Сонда потенциалдық энергиясы тең, мынау толықтан азайтам, кинетикалықта 22 жарым, азайту 2 жарым. Кешір халқым, басым вообще істеп атқан жоқ. 22 жарым, минус 2 жарым. Шығады 20, черт, позор. Шығады 20 джоуль. Потенциалдық энергиясы, так, джинус қасы екен. Былай энергияны сақталу заңын түсінбесең, онда 2 секундтан кейінгі дененің мынау биіктігін тауып алсаң болады, ашты, яғни V0-ті минус 2-ден 1 жеті квадрат деп, сол арқылы сен M-ді ашы тауып алсаң болады. Сосын табылған кинетикалық пен мынау и потенциалдық энергияны сен бағана тауып аласың ғой. Ашты тапқаннан кейін потенциалдық энергияны тауып алып, екеуін қосып толықты тапсаң болады бәрібір. Мен қазір шығарған жолы ол энергияның сақталу заңы бойынша. Оны кинематик, тек кинематика бойынша да шығаруға болады. То есть бәрібір қалай шығарсаң да. 32. Идеал газдың абсолют температурасы 5 есе арттырсақ, так, температура 5 есе артатын болса, ішкі энергиясы қалай өзгереді? Енді қараңдар, жалпы ішкі энергия дегеніміз не? Ол еркіндік дәреженің жартысы, μ, Rt деген сөз. Сонда көріп отырмыз, ішкі энергия ол температураға тура пропорционал болады. Мына жігіт 5 есе артатын болса, мына жігіт тоже артады 5 есе. Ендеше 25 есе артады, өзгермейді, пайыз, пайыз 5 есе артады, е жауабы. Енді пайыз бойынша жұмыс жасау керек екен, так, 500 пайызға артады. Енді, те, в общем, қараңдар, бастапқы энергия U1 болды, е? Соңғы энергия U2 ол қандай? Соңғы энергия U2, менде 5 U1 кетең болып, е? 5 есе артқандықтан. Сонда, 5 есе артты деген сөзді пайызға айналдырсаң, 100-ге көбейтесің, ол 500 пайыз болады. Сонда соңғы энергия бастапқы энергияның 500 пайызын құрап тұр. Сонда бізден сұрайды, энергия қаншаға артқан? Энергия 400 пайызға артты. Е? Өйткені бастапқы энергия ол U1 ғой. Мынау 100 пайыз. Мінекі, басқа қалай мен көрсетейін. Бастапқы энергия ол U1 100 пайыз. Соңғы энергия U2 міне. Ол 500 пайыз U1, яғни U1-дің 500 пайызын құрап тұр. Сонда дельта U дегеніміз ол U2 минус U1 емес па? Сонда дельта U тең, сен 500 U1-ден 100 U1-ды азайтсаң, шығады сенде 400 U1. Ол былайынан да көрініп тұр, тұшты. Ішкі энергия артты 400 пайызға. Міне, өте опасный сұрақ екен. Ёмай, мен чуть-чуть 500-ді бегіре қой жазадым. Джи жауабы болады. Өте опасный сұрақ. 32-ші есеп. Келесі 33. Электролиз кезінде катодта 20 минут уақытта 0,18 грамм зат мөлшері бөлінді. Тоқтың мәні мынандай. Осы затын электрохимиялық эквивалентінің формуласы и мәні қандай. Тамаша. Ендеше электролиз заңын жазық. М тең К и Т. Надан электрохимиялық эквивалент қан табу үшін М-ді Айт-ға бөлу керек. М бөлінген айты болды. Анысқасы, хотя бір вариант бар, я уже. Ну, дұрыс емес. Енді арғарай есептеу керек. Сонда К тең массасы 0,18 грамм. 0,18 көбейту 10-ның минус 3 дәрежесі. Бөлу. Ай 0,5. Так, 2-ден 1, 2-ні алымына барайық. Т 20 минут секундқа айналдыр, 60-қа көбейді. Наны минус 2, наны минус 5 дей салшы. Сонда К тең. Жауаптары миллиграммен жазу керек екен, скорее всего. Жарайды. Бірінші бітейік біз. На екен алып тастайын, минус 6 дәреже болсын, минус 6 дәреже, көбейту үші 10-ның минус 1 дәрежесі болсын, пока что 18-ді бірінші 6-ға бөлейік шығады, 3, 2 мен 2 қысқа кетеді, былайынан шығып атыр менде. Сонда 0,13 көбейту 10-ның минус 6 дәрежесіндегі килограмм бөлінген айты ол кулонды береді, немесе
тең 0,13. 0,6 килограмм деген сол миллиграмм деген сөз ғой. Себе миллиграмм грамм айналдырасын минус 3. Так килограмм айналдырасын минус 3. Минус 6 болады. Дұрыс. Миллиграмм бөлінген кулон. Былай да жазуға болады. 0,3 миллиграмм кулон. 0,3 көбейтоны минус 6 дәрежесіне килограмм бөлу кулон H. Сон дұрыс жауаптары A, F, H болады екен. Тоже қызық есеп. Өлшем бірліктерімен қатты ойнап жатыр екен. Енді 34-ке назар аударайық. Температурасы 20 Цельсий градус болатын 2000 килограмм шойын балқыту пешіне салынған. Оны балқыту қажетті шой білейін опять. 15, 1,5-нан жауап есінен шық кет. Қайсет? Найген біреу болады 1500 мегаджоль или 15000 мегаджоль. 2017 жылдан бері келе жатыр ғой мына есеп. Біз толық шығарайық, жарайды. Бізде шойын бар екен. Шойынның балқыту температурасы 1150. Біздің қолымыздағы шойын 20 Цельсий градусында. Біз алдымен шойынды қыздырып алуымыз керек, иә? Сонда C, M, дельта T. Міне, мына теңдеу арқылы мен оның температурасын 20-дан 1150-ге дейін көтердім. Ары қарай енді бар, оны балқыта аламын, лямбда M. Сонда көтең, мынадан M-ді шығарып жіберейік. Жақшаның ішінде C, дельта T қалады. Және плюс лямбдасы бар. Міне, сонда көтең. Қараңдар, массасы 2000 килограмм. Көбейтонның үш дәрежесі. Меншікті жылу сыйымдылығы 540. Температура өзгерісі 1150, минус 20, 1130. Плюс лямбдасы, ол 140 көбейту оның 3 дәрежесі деп. Екен қаз бәрібір оның 3 дәрежесіне келтірем ғой. На екен алып таста, наны былайынан жаз, мұнда да оның 3 дәрежесі бар. Вот, енді қара. Жаңағы жақшаның ішіндегі шамалардың дәрежелері бірдей болғасын, оларды қосуға болады. Бірінші көбейтіп алайық біз. 54-ті 11,3-ке. Сонда қосамыз 140-ті. 750-де 2, оны сырттағы 2-ке көбейтейік, шығады 1500. 1500 көбейту 10-ның. Енді мында 3 дәреже, мына 3 дәреже мен 6 дәреже болады. Джоуль, сұнтан. Оның 6 дәрежесі ол мега деген сөз. Сұнта 1500 мега джоуль мынау. Мынау уже дұрыс емес. Мынау уже дұрыс емес. Енді ары қарай мынаны так, тағы не істейміз? Тағы килоға айналдыру керек екен, иә? Килоға айналдыру үшін мынаны 1000-ға бөлесің. 1, 2, 3. Сонда 1,5 көбейту 10-ның 6 дәрежесіндегі килоджоуль болады. Я? 1, 2, 3. Я? 1,5 көбейту 10-ның 6 дәрежесі. А-а. 10-ның 6 дәрежесі просто ма? Просто 1,5 көбейту 10-ның 6 дәрежесі дей салсақшы. Те. Дұрыс емес қой мынау? Мынау 1500 көбейту 10-ның 6 дәрежесі. Я? Мынау 15 арқылы жазыпты. Оны қалай болады? 15 деп арқылы жазсаң, 15 көбейту 10-ның мына 2 дәреже мынаған подать етесің, иә, 8 дәреже. 15 көбейту 10-ның 8 дәрежесі, иә. Мында 1,5 көбейту 10-ның 7 дәрежесі килоджоуль. А, мында кило арқылы жоқ екен ғой жауап. Тек осы C да H болады. Сәл-сәл варианттарын өзгертті. Ендеше соңғы түйенің жүгі ауыр демекші, 35-ші сұрақ. Так, тізбектей жүретін жүрген 2 альфа дырау мен 2 бета дыраудан кейін По ядросының По 84216 реттік нөмірі, протондар саны 84, массалық саны 216 екен. Ядросына пайда болатын туынды ядро қандай дейді? Енді қараңдар. Бір рет альфа дырауға ұшыраған кезде реттік нөмірі гель 2-де 4 болғандықтан реттік нөмірі 2-ке азаяды. Так, давайте басынан бастап шығарайын мен сендерге мынаны толық қылып. Кейбір балалар түсінбей қалуы мүмкін. Мынаны бірінші так, x элемент пайда болды и гелий 2D4. Мына альфа дыраудың біріншісі. Міне, гелий 2D4. Сонда мынау теңдіктің сол жағы мен оң жақтары тең болу керек. Мында протондар саны 84-ті беріп тұр. Мында да сондай болу керек қосындысы. Мында 2 болса, значит, мына жер 82 болады. Мына жер 216, 212 болады, иә? 212-ге 4 болсын, 216. Сонда нені көріп отырсыңдар? По дейтін элемент болды. Одан кейін бар, бір рет альфа дырауға ұшыраған кезде пайда болған элементтің массалық саны үсті 4-ке азайды. Өйткені 216 болған, сонда 212 болып қалды. Ал реттік нөмірі 2-ке азайды. Басында 84 болған, сосын 82 болып қалды. Көрдіңдер ма? Енді мынаны тағы да бір рет альфа дырауға ұшырату керек, міне. Мынаны альфа дырауға ұшырататын болсақ, бізде y дейтін элемент пайда болады, плюс гели 2-де 4. Сонда мынау енді өзі әрқайсы асты 2-ке, мынау 4-ке азаяды. Сонда мынау 2-ке азаятын болса 80, мынау 4-ке азаяды 208 болады.
208-ге 4 қоссаң 212 болады, көрдіңдер ма? Міне, екі рет альфа ыдырауға ұшыраттық. Енді пайда болған элементті бетта ыдырауға ұшырату керек. Y 80-де 208-ді бетта ыдырауға ұшыратамын. Бір рет электрондық бетта ыдырау, иә? Минус 1-де 0, плюс мында бір А дейтін элемент, иә? Қалай болады? 81 болады. Реттік нөмірі ал мынау өзгермейді 208. Сонда электрондық бетта ыдырау кезінде керісінше протондар саны 1-ге артады екен, ал массалық саны өзгермейді. 81-ге себебі минус 1 даусын 80 шығады. Енді мына элементтің өзін тағы да бір рет электрондық бетта ыдырауға ұшыратсаң, сенде B дейтін элемент пайда болады да, ол да 1-ге артады, протондар саны. Мынау 82, массалық саны өзгермейді. Бұл 82-де 208 дейтін затты іздейсің. 82-де 208 PB аш нұсқасында бар, қалғандары сәйкес келмейді. Ендеше, құрметті хандар мен мырзалар, бүгінгі біздің керемет ашық сабағымыз осымен тәмам. Біз бүгін сіздермен нағыз ұлттық бірыңғай тестілеу 2021 қаңтар мезгілі 82.02 деген нұсқаны қарастырдық. Оның ішінде керемет бізде контекстік тапсырма болыпты. Мәтіні жүгіру жайлы. Сондықтан бүгін сабақ сендерге қызықты әрі пайдалы болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий жазыңыздар, себебі ол бізге қандай да бір күш қуат береді. Лайк саны көп болып, комментарий саны көп болса, онда ол біздің сабақ ол сұранысқа ие деген сөз, сұранысқа ие болса, біз осындай сабақтарды көптеп жүргіземіз. Сондықтан сараң болмаңдар, маған қатты ол приятно болады, қуаныш сыйлады десек те болады. Міндетті түрде тіркеліп лайк басайық, иә. Ал жаңағы көршайлы ақпараттарды бағанағы мен көрсеткен нөмірлерге, мен көрсеткен сілтемелер бойынша өтіп жазсаңдар болады. 24 наурыз басталады курс, ұмытпаңдар. Мынау ВКонтактедан жазсаңдар, мынау бізде Инстаграмнан жазсаңдар, ал мынау бізде WhatsApp-тан жазсаңдар осылай болады. Ендеше менің бүгінге осы сабаққа дайындаған материалдар легім осымен тәмам. Келесі осындай қызықты сабақтарда амандықта жүздескенше сау болыңдар. Пока.